баста. Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Менің есімім Антигалиева Олжас. Мен нан пісіру макарон және кондитер өндірісінің мамандығының арнайы пәнді оқытушысымын. Бүгінгі біздің онлайн сабағымыздың тақырыбы майонез қосылған қамырдан дайындалған мерекелік бәлішті дайындау болып саналады. Және де бүгінгі біздің онлайн сабағымызға көмектесетін біздің оқытушыларымыз нақтырақ айтқанда Егенбердиева Диана және де Хамза Гүлиса. Майонез қосылған бәлішімізді дайындау үшін бізге керек ингредиенттердің барлық қажет заттар тізімі осы жерде жазылған. Нақтырақ айтқанда сүт 0,238 грамм, сол 0,60 грамм, ашытқы 0,35, шұмыртқа 0,230, шекер, тұз, ұн, жоғары сорт қатынар жасатқышы, ванилий және майонез керек болады. Біз осының барлығын істеп алғаннан кейін қажетті салмамызды дайындайтын боламыз. Енді істей берсек болады. Бізге нақтырақ айтқанда көмектесетін студентіміз Хамза Гүлиса. Аламыз. Ең бірінші жылыстауы керек. Сүт ешқашанда бұл бәліште мұздай болмау керек, өйткені ол жақсы көтерілу үшін. Бізде осы жерде көрсетілген 0,238 граммды залмалы өлшеп алған болатынбыз. Оны қостық, одан кейін қажетті суымызды қосамыз. Су 0,60 жылма көрсеңіз. Қараға қойып алып, 0,60 грамм қосамыз. Және де ашытқы 35 грамм. Қажетті шекер тұзын қосылып, қажетті де шекер мөлде жеткізіп. Және де тұзымыз. Және де ашытқымызды қолымызбен бір рет қолға болады. Өйткені біз басқа жақтан жұмыс жасағанша ол сол жылының ішінде және апара және апарасыз жұмыс істеу болатын болса, біз бұл жерде апарамен жұмыс істейміз. Соған байланысты жажайын үшін апара. Сәл ертіп алсаңыз. Қосып Здесь что лопатка? Вот. Он делается. Тағы бір таймал көрсеңіз, одан қажетті бұл жерде майонез көрсетілгендей жұмыртқаны қосамыз. Қосып бұл жерде нақты көрсетілмейді. Ол жетті. Айналдырып жібересіз. Одан кейін басылап араластырасыз. Поражение жүру үшін, получается, апарамен жұмыс істеу үшін кем 100 граммда ұн қосып аламыз. Осы жерде жақсылап араластырғаннан кейін үстіне 100 грамм қосып аламыз. И оны бір шетке алып қоямыз.
граммдай уже қосып. Араластырсаңыз. Мынадан бөліп, тараздан бөліп араластырып алайық. Сіз араластырып бөлек бір шетке қоя беріңіз. Одан кейін өзі көтеріледі, оны сәл демалып қоямыз. Диана алып келесіз бе? Енді сүйек заттардың барлығын қосып алдық. Нақтырақ айтқанда аппараны қосып алған болатынбыз. Сәл үлкен жеуді салып келесіз. Қараңыздар. Жаңа 713 грамм қосып алған болатын. Соған байланысты 615 граммдай қосып аламыз. Болды, бір рет араластырсаңыз, қоя салыңыз мына жерге. Ары қарай изображение аппаратымен болғаннан кейін ол өзі ары қарай процесс өзі қозғалған жүреді. 615 граммдан қосамыз. Кішкентай ғана ванилин қосып, аз мөлшерде. Яғни оны араластырып жібересіз қолмен. Және де кішкентай ғана өлшеп алған болатынбыз. Ванилинді өте көп мөлшерде қосуға болмайды. Сол себептен 0,1. Бересіңіз. Өте араластырып жатырмыз. Өйткені бұның өте өткір иісі болады. Араластырып жатырмыз.
және де біз совместно бізде яғни камера арнасының башынан біз студенттерге сұрақ қоятын боламыз. Және де бүгінгі біздің тақырыбымызға байланысты қамыр қанша күйде болады. Біз бүгінгі сипаттан майнус аппарамен орындадық. Нақтырақ айтқанда, бұл жерде ең бірінші біз алған кезде голландский булочканы алатын болсақ, майнуспен қоспан дальше екеуі салыстыратын болсақ, екеуі аппара және аппаратсыз бөлінеді. Голландский булочканы біз аппаратсыз барлық ингредиенттерді заранее қосып аламыз. Яғни дайын болған заттарымызды алып, оны 30 минутқа демалысыз қойып істеген боламыз. Ал бұл жерде майонез қосылған дальшымызды аппарамен жұмыс жасадық. Нақтырақ айтқанда, ол жерде сұйық заттардың барлық қосып алып, брожение болуға келістік. Одан кейін оны жаңағыдай 10 ашытқыларды бөліп қосып алған боламыз. Сол себептен бұл аппарамен жұмыс жасауға саналады. Енді қанша уақытқа қоямыз? 30 минутқа қоямыз. Қанша градуста піседі? 100 градуста піседі. Яғни егер үстін 180 градусқа, астын одан да 200 градусқа қоятын болсақ, қандай болады? Например, голландский булочка 180 градусқа пісіретін болсақ, қандай айырмашылық болады деп қандай? Тез көтеріледі, ал біздің майонез қосылған бәлішіміз өте жай көтеріледі. Ал егер пештің жоғарғы жағын өте жоғары көтеретін болсақ, үстіңгі жағы тез пісіп кетеді, астыңғы жағы піспей болады. Сол себептен біз 160 градусқа қоямыз. Санесен дайын болсақ, көрсетіңіздер. Диана, сіз салмасын дайындай берсеңіз, мына жерде көрсетіп кетеміздер. Заранее. Жоқ, просто керек ингредиенттер заранее көрсетіп болсақ. Сізге сколько және де осы жерде көрсетілгенде уже есептеу қойылыңыз. Бірінші сізбен аламыз. Қараны қосамыз. Және де уже есептеп қоямыз. Барлығы нақты отызға қазір мен айналысамыз. Миксермен айналысамыз. Арасында болса. Сәсімізді дайын болacak. Чипамызды дайын етіп.
Енді таразыға өлшеп ала салады. Қанша болады? Дәл осыны екіге бөлеміз. Негізінде біздің қамыр кем дегенде жарты сағаттай демалып, одан кейін ол қамырды жаюымыз керек болатын. Бірақ уақыттың тығыздығына байланысты біз данный процестің барлығын сіздерге көрсетуіміз керек. Сол себептен теңдей екіге бөліп аламыз және де керек начинкамызды ішіне саламыз. Бір нені қамырды Диана сіз екіншісін. Мына жақтан төрт бұрышты көлемінде отырамыз. Қамыр өте жұмсақ болғандықтан себебі жай қиын болып жатқан жоқ. Демалмады бір жағынан, бірақ енді он да өте көп қосып қояды.
енді жұмыртқаны жағып фолияда астына жағып аламыз. Бұл жерде варенье малинамен жұмыс жасаймыз, ал екіншісі гулизар болса, жаңа біз дайындалған борщтың начинкасымен жұмыс жасайтын болады. Енді өте көп мөлшерде қоспаймыз. Азырақ. Шекер қосып. Нажықтарға жақпаймыз, өйткені ораған кезімізде сыртқа шығып кетуі мүмкін. Шығып кетпесін, ашып кетпесін. Нажықтан бағына шығып кетуі керек. Бізге бекітілгенде, кем дегенде 3 сантиметр. 3 сантиметр мақтыра айтқанда, сосақ пен санағанда 2 сосақ. И сосақ пен кесе аласың.
Sizге азбай күтіп тұрмыз. Гүл сияқты Диамантка тоже. Поле жан болған болсын, сен оны растой сала 30 минутта қойын.
кем дегенде 30 минутта қоямыз деген болатынбыз, бірақ енді осы процесстердің барлығын көрсетуіміз керек болғандықтан біз оны 30 минут күте алмаймыз. Өздеріңіз білесіздер, Zoom бағдарламасының өзі 30 минутты сыйдыра алмайды. Сол себептен біз алдын ала дайындалып қойылған дәл осындай жаңағыдай маринамызды алған болатынбыз. Сол себептен енді осыны қалай ең соңғы процесс сәндеу процесі болып табылады. Соны қалай сәндеу керектігімізді көрсететін боламыз. Бұл жерге біз сливки алған болатынбыз 33%, және де оны да сәл взбивать етіп аламыз. Және де оны сәндеу үшін біз черника арқылы сәндейтін боламыз. Нажықтардан сепсеңіз. Өзіміздің қалауымызша болады. Каспибанкте 10 миллион алып келді постоянно ше. Былайша бүйтіп берсең ғой, міне шықтай. Не сообщение жіберетін түсінбеймін ше қасы. Егер басын онлайн сабақ. Онлайн. Бір колледжде. Кімдер соған онлайнға деді ма? Мен жоқпын ғой, мен қостырып қойшы. Кім ғой? Назира ғой, админімізде. Назираға айтсақ осы. Бізде админ Назира ғой. Бізде енді майонез қосылған бәлшіміз дайын. Енді осы сіздерге көрсететін боламыз. Өте жұмсақ. Как ішіндесін. Қалай бұл шыққандығын. Міне көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ, эластичный, үй жағдайында да жасауға болады. Бүгінгі біздің сабағымызға қатысқандарыңыз үшін, уақыт бөлгендеріңіз үшін өте үлкен рахмет. Қандай да сұрақтарыңыз болса,
жазсаңыздар болады, жауап беруге тырысамыз. Бүгінгі қатысқан біздің сабағымызда Егенбердиева Диана және де Хамза Гүлзат, сіздерге өте үлкен рахмет. Бұл жағдайда жасап қойыңыз.